Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, жетісу телеарнасының эфирінде елден еткізген оқиғалардың мән-жайын жеткізетін полиция қызметі хабары департаментінің арнайы студиясында хабарды жүргізіп тұрған Серік Гупиев. Бүгін көретіндеріңіз. Участке жедел алдын алу іс-шарасы 7 қыркүйектен бері облыстағы полицейлер шамамен 100 мың үй мен пәтерді аралаған. Велосипедіңізге сақ болыңыз. Биыл облыс орталығындағы шығыс полиция бөлімінде велосипед ұрлаудың 30-ға жуық дерегі тіркелген. Жантұршігерлік қылмыс Үштөбе қаласында 2 жасар ұлын буындырып өлтірді деген күдікке ілінген таспа ұрана қамаққа алынды. Осы және өзге де жаңалықтар толығырақ келесі топтамада. Мемлекет басшысының жарлығымен Алматы облысының үздік полицейлері марапатталды. Бұл оқиға Қазақстан Республикасы Конституциясының 25 жылдығына орайластырылған. Марапаттарды ведомство бастығы полиция генерал-майоры Серік Күдебаев табыс етті. Өзінің құттықтау сөзінде облыстың бас полицейі бұл конституцияның үстемдігін қамтамасыз етуге және ел тәуелсіздігін нығайтуға қосқан елеулі үлесі үшін берілген марапат екенін атап өтті. Департаменттегі ағымдағы жылдың 9 айында жұмыс қорытындысы бойынша ішкі істер министрінің атынан ерекше атап өтілген криминалдық полиция қызметкерлеріне де құрмет көрсетілді. Ал енді полицейлердің жұмыс барысы туралы. Алматы облысының тәртіп сақшылары участке жедел алдын алу іс-шарасын одан әрі жалғастыруда. Жақында олар жұмыс нәтижелерінің аралық қорытындысын жасады. Полиция қызметкерлері 100 мыңға жуық үйді аралап шыққаны белгілі болды. Егер нақты статистикаға жүгінетін болсақ, арнайы іс-шара басталған 7 қыркүйектен бері құқық қорғау қызметкерлері тұрғын аудандарда 98803 мәрте аралау жүргізген. Аралау барысында 30994 пәтер, 64775 жеке үй және 7568 саяжай қамтылған. Нәтижесінде тұрғылықты мекені жоқ 33 адам анықталды. 317 кәмелетке толмаған жасөспірім ұсталды. Олардың ішінде алкогольдік ішімдіктер ішкен және қоғамдық орындарда мас күйінде келген 7, заңды өкілдерінің еріп жүруінсіз ойын-сауық мекемелеріне барған 15, қаңғыбастыққа салынған 5 жасөспірім анықталып, барлығы да бейімдеу орталықтарына орналастырылды. Сонымен қатар, қоғамдық тәртіпті бұзғаны үшін 284 жасөспірім анықталды. Қару иелерді тексерушілердің назарынан тыс қалмады. Олардың 22%-ына тексеру ұйымдастырған полицейлер ережеге сәйкес қарудың болуы және сақталуы тәртібін байқады. Нәтижесінде 190 құқық бұзушылық дерегін анықтаған. Атап айтқанда 143 дерек қару сақтау ережелерін бұзу және 47 дерек қайта тіркеу талаптарын сақтамау. Бұл ретте заңсыз сақталған ойығын қолы қарудың 70 оқ дәрісі тәркіленді және 83 аңшы қаруы, қару иелеріне айтылған кемшіліктер жойылып, салынған айыппұлдар төленгенге дейін полицейлердің сақтауында қалатын болады. Бұл алдын алу іс-шарасы ең алдымен криминогендік жағдайды жақсартуға бағытталған. Нәтижелі жұмыс ағымдағы жылдың 1 желтоқсанына дейін жалғасады. Облыстық полицияның ақпаратына сәйкес, биыл облыста мал ұрлығы дерегі 30%-дан астам төмендеген. Бұған мал ұрлығының алдын алу бойынша әзірленген жұмыстың арқасында қол жеткізілді. Оны іске асыру шеңберінде облыста 1150-ге жуық бейнебақылау камерасы орнатылған. Орнатылған камералардың 61-і негізгі ауданаралық жолдарда, тағы 1000-нан астамы малды соятын және сататын орындарға қойылған. Жыл соңына дейін тағы да 250 бейнебақылау камерасын орнату жоспарланып отыр. Сонымен қатар жедел және алдын алу іс-шараларының нәтижесінде жалпы бөтеннің мүлкін ұрлау 2,2 есеге азайғанын көрсетті. Талдау кезінде ұрлықтардың 30%-ы үйлер мен пәтерлерден жасалған анықталды. Биыл қылмыстың осы түрінің ашылу көрсеткіші де жақсарған. Қылмыстық іс жүргізу онлайн тәртіпте іске асырылуда. Алматы облысының полиция департаментінде электрондық форматта 4500 қылмыстық істер келді. Тергеу басқармасының мәліметіне сәйкес, биыл тергеушілер мен анықтаушылардың өндірісінде 25679 қылмыстық іс болған. Биыл қылмыстық істердің көбі сотқа дейінгі жеделдетілген тергеу тәртібінде сот қарауына жолданған. Е-қылмыстық іс форматында, яғни электронды нысанда 4583 қылмыстық істер келген. Жалпы қылмыстық істерді электрондық форматта тергеп-тексеру үшін тергеу, анықтау бөлімшелерінің, учаскелік полиция инспекторларының, криминалдық және әкімшілік полиция қызметкерлері үшін 300 жұмыс орны жабдықталған. Өткен жазда жеке мүліктің қолды болу деректерінің тізімінде велосипед ұрлығы алғашқылардың бірі болды. Үйлердің аулалары мен кіреберістерінде қараусыз қалған қос дөңгелекті көлік ұрылардың оңай олжасына айналған.
Салауатты өмір салтын ұстанатындар өз мүлкіне немқұрайды қарап сақтық шараларын ұмыт қалдырған. Осындай қылмыстардың бір қатарын ашуға оқиға орнына және жақын маңда орнатылған бейнекамералардың жазбалары көмектеседі. Территория восточного отдела полиции одним из раз. Талдықорған қаласы полициясының шығыс бөлімшесі аумағында кең таралған ұрлық түрі велосипедтердің қолды болуы. Биыл осындай 25 қылмыс тіркелді. Қазіргі уақытта қос дөңгелекті көліктің ұрлығына қатысы бар деген күдікпен Талдықорған қаласының бұған дейін сотталған тұрғыны ұсталып, оның 13 велосипедті ұрлағаны дәлелденді. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Оның осыған ұқсас өзге де қылмыстарға қатыстылығы тексерілуде. Құрметті қала тұрғындары, сіздерден қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауды, өз мүліктеріңізді қараусыз қалдырмауды сұраймыз. Әсіресе жазғы мезгілде велосипедтерді далада, көпқабатты үйлердің кіреберісінде қалдыру өте қауіпті екенін ескертемін. Полицейлер облыс орталығында пәтер ұрлығын кәсіп қылған қылмыстық топты құрықтады. Топ мүшелері пәтерлерден зергерлік бұйымдарды алып кетуге ыңғайлы дүниелер мен ноутбуктерді қолды қылған. Тәртіп сақшылары қылмыстарды ашуға бағытталған кең ауқымды шаралар барысында қылмысқа қатысы бар деген күдіктелінген азаматтарды анықтап, олардың әрекеттерін бақылаған, тағы бір қылмыс жасап, күдіктілер бой тасалау мақсатында өзге ауданда бөтеннің көлігін айдап кеткен. Заңсыз әрекеттер үшін қолға түскен күдіктілер бұдан басқа да қылмыс жасаған дәлелденіп отыр. Олар заң алдында жауап беретін болады. Жедел іздестіру кезінде қылмысқа қатысты бір қылмыстық топ мүшелері ұсталды. Тергеу барысында олардың Талдықорған қаласындағы және аудандағы басқа қылмыстарға қатысы дәлелденді. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Айғақ заттар тәркіленіп, іс материалдары тәркіленді. Қаратал ауданының 27 жастағы тұрғыны жан түршігерлік қылмыс жасаған үшін ұсталды. Ол бауыр еті баласын өлтірді деп айыпталуда. Анықталған жағдайлар қарапайым халықтың ғана емес, тәжірибелі деген тергеушілер мен жедел уәкілдердің де төбе шашын тік тұрғызды. Тәртіп сақшыларының мәліметінше 5 қазан күні Қаратал аудандық полиция бөліміне Үштөбе қаласында 2 жасар нәрестенің денесі табылғаны туралы хабарлама түскен. Шақалақтың денесін тауып алған туысы бірден полицияға хабар берген. Оның айтуынша, ол өзінің жиенін осы жылдың шілдесінен бері көрмеген. Егізінің сыңары баласын Талдықорғандағы бала бағушыға бергенін айтқан, бірақ туысын үйіне кіргізгісі келмеген. Осы тұста тасбауыр ананың әрекеттері күдік тудырған. Әпкесінің жоқтығын пайдаланып, ол терезені сындырып үйіне кірген. Мұздатқыштан баланың денесін тауып алған. Көп ұзамай өзі 2 жылдық өмір сыйлап, бейкүнә сәбидің жанын алған, күдікті де ұсталды. Потом взяла пеленку, разрезала. Я взяла на горло. Прикрыла вторую подушку. И начала душить. Угу. Сколько времени примерно душили? Минут 10. Минут 10? Ребенок плакал? Сопротивлялся? Немножко. Айуандықпен қылмыс жасау сәтінде ана деуге ауыз бармайтын әйелдің қандай ойда, немесе қандай күйде болғанын ешкім білмейді. Дегенмен ешқандай жағдай мұндай қатыгездікті ақтап алмайтын анық. Күдікті әйел уақытша ұстау абақтысына қамауға алынды. Жас баланы өлтіру дерегі бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 3-ші бөлігі бойынша қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Талдықорғанда тағы бір адам еш себепсіз қылмысқа барған, жындылықпен жасалған қылмыс деуге болады. Өйткені күдіктінің қолында психоневрологиялық диспансер берген тиісті анықтама бар. Шабуыл жасады және адам тонады деген күдікпен ұсталған жас жігіт қылмыстық әрекеттерінен бас тартпады және бірден мойындады. Бірақ не үшін және қандай мақсатта қылмысқа барғаны туралы тұшымды, ақылға қонымды сөз айта алмағаны шындық. Енді науқас аурухана төсегінде емес, көп уақытын түрме камерасында өткізуі мүмкін. Как выяснилось, подозреваемый состоит на учете в психоневрологическом диспансере. Тергеу барысында күдіктінің психоневрологиялық диспансерде арнайы есепте тұрғаны анықталды. Сәйкесінше ол бұл қылмысқа не үшін барғанын түсіндіре алмады. Көп қабатты үйлердің бірінде ашық тұрған пәтерге кірген бойда қарсы шыққан үй иесіне еш себепсіз және ештеңе айтпастан қолындағы пышақпен дене жарақатын салған. Содан кейін ұялы телефонды алып, оқиға орнынан белгісіз бағытта кетіп қалған. Тәртіп сақшылары жақын маңды тінту кезінде қылмысқа қатысы бар күдікті қылмыс орнына жақын маңда ұсталды. Қазір күдікті уақытша ұстау изоляторына қамақ қалынды. Қылмыстық іс материалдары жақын уақытта сот органдарының қарауына жолданады.
Бағдарлама соңында Алматы облысының полицейлері интернет алаяқтардың белсенділігі туралы ескертеді. Үнемі айтылған ескертулерге қарамастан, сенгіш адамдар олардың тұзағына әлі де түсуде. Көп жағдайда алаяқтар өздерін банк қызметкерлері ретінде таныстырады. Өзгелердің сол адамға тиесілі шоттардан қаржалуға әрекет еткенін айтып, шұғыл түрде барлық банк шоттары мен карточкаларын сақтау шараларын қабылдауды ұсынады. Сәйкесінше дерекқорды растау және жаңарту үшін өз деректерін, яғни жеке сәйкестендіру нөмірлерін, банкті карталардың артқы жағындағы нөмірлер мен кодтарды айтуды сұрайды. Ең соңында барақшаны өздерінің жалған шоттарына аудару қажеттілігін жеткізеді. Осыған орай полицейлер азаматтардан өздерінің жеке деректерін, банк шоттары мен карталарының деректерін белгісіз тұлғаларға хабарламауды сұрайды. Сондай-ақ карталар жоғалған кезде банк операторларына қоңырау шалып, оларды шұғыл бұғаттау қажет екенін ескертеді. Осымен кезекті бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Өздеріңізді толғандырған мәселелер болса, төменде экранда көрсетілген электрондық мекенжайға жолдауларыңызға болады. Басымыздың еркіндігі мен амандығын бағалайық. Ертең үлкен өкінішке әкеп соғатын әдет қылықтардан аулақ болайық ағайын.